Дроппер дегеніміз кім? Қалайша студенттер мен оқушылар алаяқтардың сыбайласа атануда. Бұл алаяқтық жобасы, біз алаяқтық схемаларды әшкерелейміз. Ресми статистикаға сүйенетін болсақ, 2020 жылдың өзінде интернет алаяқтыққа қатысты 9.000-нан астам қылмыс тіркелген. Оның тек 22% ғана, яғни 2.000-і әшкереленген. Сонымен қатар, Украинада тек қазақстандықтарды алдаумен айналысқан 40 қылмыскер ұсталған. Ол туралы келесі видеодан көре аласыз. В декабре прошлого года в результате проведенных МВД мероприятий было установлено место расположения на территории Украины одного из крупнейших мошеннических колл-центров, деятельность которого была направлена исключительно в отношении казахстанских граждан. С выездом на место совместно с украинскими коллегами данный центр был ликвидирован. Задержано 40 подозреваемых, изъято большое количество компьютерной и иной специальной техники. Сейчас эксперты занимаются их разблокировкой для извлечения из них данных о казахстанцах, которых они обманули. Сонымен негізгі тақырыпқа ауысайық. Дроппер дегеніміз кім? Дроппер бұл қазақстандықтардың банктік карталарынан қаражат алудың заңсыз схемаларына қатысатын адамдар. Термин ағылшын тіліндегі дроп сөзінен шыққан, яғни ол сөзбе-сөз лақтыру деген мағынаны білдіреді. Түсінгендеріңіздей лақтырушылар. Банк карталар дропперлерге рәсімделеді. Олар арқылы телефон алаяқтары басқа үшінші тұлғадан түскен ақшаны сол қаражатқа аударады. Одан кейін ол ақша қолма-қол ақшаға аударылуы мүмкін, немесе басқа пластик карталарға ауыстырылып, немесе қызмет арқылы криптовалюталарға айналуы мүмкін. Мұны дропперлердің өздері де жасай алады, сонымен қатар оны жалдап отқан иелері де жасайды. Кейде мұндай аудармашылар мутный схема арқылы жұмыс жасайды, бірақ көбінде дропперлер өздерінің жұмыстары туралы біледі, және сол үшін олар арнайы сыйақы алады. Көбінесе жұмыс жастар осы дропперлікке әуес болады. Сіз өзіңіздің балаңызды немесе бауырларыңызды бұл қылмыстан қаржылық сауаттылығын арттыру арқылы қорғай аласыз. Заңды білмеу жауапкершіліктен құтқармайтынын ескеретін болсақ, мен білмедім, енді қайталанбайды деген детский әңгімелер бұл жерде өтпейді. Жалпы дропперлікке адамдарды қалай шақырады, соны да біле жүріңіздер. Көбінесе қазақстандықтарға вакансия, яғни бос жұмыс орындарын әртүрлі сайттарда, әлеуметтік желілерде және де мессенджерлерде жеңіл және жылдам табыс табу ұсынады. Көбіңіз білетіндей, Инстаграмда оңай жұмыс жасап көп табыс табыңыз деген секілді осындай банальный әңгімелер ұсынылады. Адамдарға қысқа мерзімде және аз күш жұмсап жоғары табыс уәде етіледі. Үміткерлерге ең төменгі талаптар қойылады, тіпті жұмыс тәжірибесі болмаса да қабылдауға дайын. Бұл шындық па, әлде алдау ма, әлде алаяқтардың жаңа схемасы ма? Әрине, бұл алаяқтықтың жаңа схемасы. Адамдарды дроппер ретінде пайдаланудың әртүрлі түрлері бар. Көбінесе олар өздерінің банк карталарын алаяқтар ұрлаған ақша үшін транзиттік шотқа айналдырады. Көбінесе азаматтардың карталары олардың қатысуынсыз, және олар білмеуі мүмкін өзінің дроппер екенін. Ал интернет алаяқтар болса, олардың құпия деректерін алаяқтық әдіспен алып алады да, оларға мысалға курьер бос орнын орналастырады. Мысалға оған бір отклик жасап өзінің резюмесін жіберетін болса, олар бұл айтқан кезде қауіпсіздік тексеруден өту үшін құжаттар сканерлеуін сұрайды, көбінесе жеке куәліктің сканерлер жіберулерін сұрайды. Осылайша дропперлер қылмыскерлерге заңсыз алынған ақшаны отмывать етуге дейді, жылыстауға өздеріне көмектеседі. Мысалы, көбінесе коммерциялық және төлем операциялары фишинг, вишинг, смишинг саласында кибер қылмыс жасау арқылы өндірілген ақшаларға, сонымен қатар заңсыз есірткі сатумен айналысатындар да осы дропперлердің көмегіне жүгінуі әбден мүмкін. Сонымен қатар дропперлерді кеңінен пайдаланатын ол интернет дүкендер. Интернетте жалпы тексеру қиын нәрсе. Алаяқтықтың тағы бір мысалы ол алдын ала төленген өнімді сату. Әдетте бұл бір қарағанда ресми көрінуі мүмкін, себебі интернет дүкендердің жарнамасы әдемі, таргет жарнамасы тұр. Сонымен қатар құжаттарды тексеріп көрсеңіз, құжаттары да жақсы, жарнамасы да жақсы, адамдардың пікірлері бар, кәдімгі шынайы пікірлерге ұқсайды, ресми тіркелген. Оның жалпы құжат негізінде бұл жерде бір ескеретін жағдай ол дропперлер, яғни үшінші өздері білмейтін бір тұлғалардың шотын, болмаса каспи-пейлерін арендаға алады да, сол арқылы интернет дүкендерде солардың даналарын көрсетеді. Ары қарай алаяқтар интернет дүкенінің клиенттерінен тауар алу үшін алдында төлем сұрайды. Сатып алушылар енді өздері кезеңінде ақша аударғаннан кейін олар ешқашан тауар алмайды. Не ақшасыз қалады, және де тауарсыз қалады. Оларға шағымдану мүмкін емес. Алаяқтар хабарламалар мен қоңырауларға жауап беруді тоқтатады. Сонымен қатар олар сізді блокқа тығуы мүмкін. Біраз уақыттан кейін олардың дүкені жабылып, интернеттің тұңғиығына мәңгілік жоғалып кетеді. Мұндай қылмыстық схеманы ұйымдастырушыларды анықтау мүмкін емес. Кез келген адам бұл туралы жалпы өзі дроппер екенін білмейтін адамдардың даналар көрсетілуі әбден мүмкін. Мұндай жағдайлар бізде көптеп кездеседі. Жалпы дропперлердің, алаяқтардың дроппер болып
қалуынан тәуекел аймағында кімдер бар, яғни көбіне кімдер осының құрбаны болып жатыр? Көбіне қарызданған, оңай ақша тауып проблемасын тез шешкісі келетін азаматтар, алаяқтардың сыбайласуы болу ықтималдығы жоғары. Жалпы дроперлер халықтың келесі санаттарынан болады. Көбіне олар студенттер, оқушылар, ауылдар мен шағын қалалардан келген, өзге де мемлекеттерден келген, қаржылық сауаты, заңдық сауаты төмен иммигранттар болуы мүмкін. Жалпы дроперлік жұмыс пен қарапайым жұмысты қалай ажырата аламыз, олардың сипаттамасы қандай, оны да сіздер біле жүргендеріңіз артық етпейді. Сізге ешқандай білімсіз, тәжірибесіз қабылдаймыз дейді. Жұмыс ақша аударумен ғана байланысты болады, немесе қолма-қол ақшамен жұмыс істейді. Толық қашықтықтан онлайн ешқандай құжатты рәсімдеу үшін келудің офиске қажеттілігі жоқ. Сізбен ешқандай договор жасалмайды, не еңбек кодексі арқылы. Сонымен қатар ең бірінші олардың негізгі сипаттамасы жалақысы келісімсіз түскен ақшаның пайдасынан, яғни үлесінен болады деп айтылуы мүмкін. Жұмыс іздеушіге қойылатын талаптың нақты кәсіби талаптар тек ақша аудару, басқа міндеттер сізге көрсетілмейді. Жұмыс берушімен онлайн қарым-қатынаста боласыз, сіз жұмыс берушіні ешқашан көрмеуіңіз де мүмкін, тек онлайн байланыста боласыз. Олар бірден бірнеше сағат жұмыс істегенде табысты молынан табуға болады дейді. Мысалға 10 минут жұмыс жасайсыз, айына миллион теңге табыс табасыз. Бар болған осы деп сізді әбден алдауы мүмкін. Абайлаңыздар, өз әрекеттері үшін дроперлер Қазақстан Республикасының заңдарына сәйкес мүліктік тәркілеуге немесе бірнеше жылға бас бостандығынан алаяқтар ретінде айырылуы мүмкін. Бұл алаяқ-нет жобасы. Жақындарыңызды осындай алаяқтардан сақтаңыздар. Осы видеоны бөлісіп, достарыңызға жіберіңіздер. Біз алаяқтарға жоқ дейміз.